Salamastırma hürmetli studentler. Bugünkü birinci ders sabahımız fenimiz Java programmalau tili. Qarastırılatın taqırıbımız bugünkü Java negizleri. Jospar boyunca birinci sıraq Java negizleri, ikinci programmalau tilinin qısqaça tarixi jäne qarapayım bağdarlamalar qarastıratın bolamız. Kursın maqsatı жаңа программалау тілімен танысу, оның негізгі базалық функцияларын қолдану, объектілі бағытталған программалауға кіріспе. Осы төңірегінде, яғни, біз осы курс бойы, осы тақырып төңірегінде мәселелерді қарастыратын боламыз. Курстың оқу нәтижесінде Java программалау тілінде программалау, Android-ға арналған қосымшаларды құрып үйренесіздер. Java Sun Microsystem жасаған объектілігі бағытталған программалау тілі. Java құрастырушысы ол Джеймс Гослинг. Бірінші қолдануы ол тұрмыстық электроникада болатын. Атап айтқанда микротолқынды пештер, кір жуғыш машиналар, басқару пульттері. Тілдің алғашқы атауы Емен деп атаған болатын, Джеймс Гослингтің кеңсесіне қарама-қарсы тұрған Еменнің құрметіне аталған болатын, ол кезде тағы да бір OAK тілі болды. Java атауы кофе сортынан шыққан, бұл кофе Java аралында өндіріледі, оны тілдің алғашқы әзірлеушілері жиі қолданған болатын. DAC Java тілінің талисманы десек болады. Жыл сайын DAC Choice Award байқауы өткізіледі. 2011 жылы DAC өзінің сыртқы түрін өзгертті. Java тілінің артықшылықтары мен кемшіліктеріне тоқталатын болсақ, былайша айтуымызға болады. Артықшылықтарына қауіпсіздік және сенімділікті жатқызуымызға болады. Оның объектілге бағытталғандығы, сәулетке тәуелсізділігі және қарапайымдылығы. Ал кемшіліктеріне келетін болсақ, басқа тілдермен салыстырғанда әрине жылдамдығы төмен, және де жедел жады көлеміне қойылатын талаптары өте жоғары болып келеді. Бірақ алайда осы қарамастан Java тілі қазірде өте кең таралған тілдердің қатарына жатады. Java қайда қолдануға болады? Enterprise, яғни банктерге, корпорацияларға және тағы басқа арналған серверлік қосымшалар құруға болады. Mobile, яғни Android-ға арналған қосымшалар құрылады. Web, яғни сайттар үшін қарапайым серверлерді жазуға мүмкіндік береді. Big Data, мыңдаған серверлерден кластерлерде таратылған есептеулер жүргізуге болады. Smart device, яғни ақылды үйге арналған программалар құру мүмкіндігі бар. Программалау тілдерінің рейтингіне келетін болсақ, мұнда 2017 жыл, 16 жылғы көрсеткіштерге сүйенетін болсақ, Java тілі алғашқылардың бірінің қатарында тұр. Рейтингі өте жоғары. Енді бұл тілдердің барлығы, мына көрсетіліп тұрған Python-нан бастасақ, оның барлығы да JavaScript болсын, Perl, PHP тілдерінің барлығы осы C негізіндегі жазылған тілдер деп атап айтуымызға болады. Қазіргі уақытта Java бағдарламалау тілі платформалық бағдарламаларды, үлкен корпоративті жүйелерді, Android-тегі мобильді құрылғыларға арналған бағдарламаларды және техникалық құрылғыларға кіріктірілген жүйелерді дамытудың негізгі өндірістік алаңы болып табылады. Java бағдарламалау тілін меңгеру үшін бірнеше озық аспаптық құралдар бар. Олардың ең жақсысы NetBeans. Осыны біздер сабақ барысында осы ортаны NetBeans ортасын пайдаланатын боламыз. Бұл тегін таратылатын программалық орта.
Бұл осы ортаның локализацияланған интерфейсі бар. Java программ барлық түрлерінің визуалды дамуын қолдайды. Деректер қорлары мен веб қызметтер мен серверлер мен және тағы басқа жұмыс істеудің кіріктірілген құралдары бар. NetBeans бағдарламаларды автоматты түрде қалпына келтіруге және жақсартуға, нұсқаларды бақылау мен жобаларды бірлесіп жасауға, құжаттаманы автоматты түрде құруға, жобаларды реттеуге және тағы басқаларға мүмкіндік береді. Пайда болғаннан кейін Java тілі бірнеше бағытта дами бастады. Java 2 Micro Edition қысқартылған G2ME бұл микрокомпьютерлерге арналған қосымшаларды, яғни атап айтқанда ұялы телефондар, Palm және тағы басқа жасауға арналған Java тілінің редакциясы. Қазір мобильді микропроцессорлық құрылғылардың дамуына байланысты танымал, оған жеңіл стандартты сыныптар мен мидлеттер жазу сыныптары кіреді. Мидлеттер шағын құрылғылар үшін арнайы жасалады. Оларда графика, дыбыс, оқиғаларға реакция қолдау көрсетіледі. Java ME үй құрылғыларына арналған, бағдарламаларды жазуға арналған Java платформасының бастапқы мақсатына толық сәйкес келеді. Java 2 стандарты дейін біз көбінесе осы екінші түрмен жұмыс жасайтын боламыз. Қысқартылған G2SE бұл әдеттегі Java қосымшаларын жасау үшін қолданылатын Java тілінің стандарты нұсқасы. Осы редакцияны қолдана отырып, сіз пайдаланушының графикалық интерфейсі бар қосымшалар мен консольдік қосымшаларды жасай аласыз. Java 2 стандарты дейін дегенді білдіретін Java 2 SE аббревиатурасы жиі кездеседі. Java 2 Enterprise Edition қысқартылған да Java 2 EE бұл кәсіпорын ауқымының таратылған қосымшаларын, яғни корпоративті қосымшаларды әзірлеу үшін Java тілінің редакциясы. Бұл редакцияға Enterprise Java Beans, Java Server Pages және Servlet технологиясы кіреді. Қазіргі уақытта Java 2 EE және Net корпоративті қосымшаларды әзірлеу үшін шешімдер нарығында екі негізгі қарсылас болып табылады. Java-да бағдарламаларды орындау механизмі, Java виртуалды машинасы, операциялық жүйе және аппараттық құрал кіреді. Java Runtime Environment қысқартылған JRE бұл тілде жазылған бағдарламалар орындалатын Java атқарушы ортасы. Бұл орта виртуалды машинадан Java Virtual Machine және Java сынып кітапханасынан тұрады. Шын мәнінде бұл Java қосымшаларын компиляторсыз және басқа да даму құралдарынсыз орындау үшін қажет виртуалды машинаның минималды орындалуы. Java Virtual Machine қысқартылғанда JVM, Java виртуалды машинасы, JRE атқарушы ортасының негізгі бөлігі. Java виртуалды машина Java байт кодын түсіндіреді және орындайды. Байт коды Java компиляторының көмегімен бағдарламаның бастапқы кодын құрастыруға арқылы алынады. Классикалық рантайм кітапханаларының айырмашылығы Java сынып кітапханалары JRE құрамына кіреді. Java Development Kit қысқартылған JDK бұл Java компиляторын, кейде оны эмулятор деп та атайды. Java сыныптарының стандартты кітапханаларын, мысалдарды, құжаттаманы, әртүрлі утилиталарды және Java атқарушы жүйесін қамтитын Oracle корпорациясы тегін тарататын Java қосымшаларын әзірлеуші жиынтығы, яғни осы JDK-ның ішінде Java тілімен жұмыс жасауға арналған барлық жиынтық осы JDK-да деп айтсақ болады. Ол тегін таратылады. Интернет арқылы оны жүктеп алуыңызға әрине болады. JDK құрамына Java-да интегралданған даму ортасы кірмейді. Сондықтан тек JDK қолданатын әзірлеуші сыртқы мәтіндік редакторды қолдануға және командалық жол утилиталарын қолдана отырып бағдарламалар құрастыруға мәжбүр.
Бұл вариант біз қарастырмайтын боламыз, өйткені біз нетпенс арқылы оның барлығын, яғни интегралданған ортада жасайтын боламыз. JRE, JDK құрамына кірсе де, Oracle компаниясы бұл жиынтықты жеке файлмен таратады. Бұл JRE орнату Java программды орындау үшін қажетті және жеткілікті шарт болып табылады. Алайда JRE бағдарламаларын жасау жеткіліксіз, JRE және қосымша компоненттерді орналта алатын JDK пакетін орнату міндетті түрде қажет болып саналады. Яғни Java Development Kit міндетті түрде сіздер жүктеп алуларыңыз керек компьютерлеріңізде. Әрі қарай NetBeans, Oracle GDeveloper, IntelliJ IDE, Eclipse сияқты заманауи интегралданған даму ортасы Java'da бағдарламалық жасақтаманы ыңғайлы түрде жасауға қызмет етеді. Олар JDK ұсынатын қызметтерге сүйенеді және Java бағдарламаларын құрастыру үшін JDK жиынтығынан пәрмен жолы компиляторын шақырады. Сондықтан бұл даму ортасы JDK нұсқаларының бірін қамтиды, немесе JDK-ны әзірлеуші машинасына алдын ала орнатуды талап етеді. Осылайша Java'da бағдарламаларды әзірлеу үшін JRE плюс JDK плюс NetBeans орнату жеткілікті. Тек пайдаланушының машинасында дайын бағдарламаны іске қосу үшін бір JRE орнату жеткілікті. Ал дайын Java программалар пәрмен жолмен іске қосылады. Бұны бұл да жаңа командалық жолда жазылады. Сондықтан біз NetBeans-ты жазған кезде оның барлығы автоматты түрде орындалатын болады. NetBeans IDE қосымшаларын әзірлеу ортасы Java, Python, PHP, JavaScript, C, C++ және тағы басқа бағдарламалау тілдерінде қосымшаларды әзірлеудің еркін интегралданған ортасы деп айтуымызға болады. NetBeans IDE жобасын Oracle қолдайды және қаржыландырады, бірақ NetBeans-ты дамытуды тәуелсіз энтузиаст әзірлеушілер қауымдастығы және NetBeans ORG жүзеге асырады. Сапасы мен мүмкіндіктері бойынша Intel NetBeans IDE-дің соңғы нұсқалары IntelliJ IDE сияқты Java тіліне арналған ең жақсы коммерциялық, яғни ақылы интеграцияланған даму орталарынан кем түспейді. Рефакторинг, профильдеу, синтаксисті құрылымдарды түстермен бөлектеу, жазға жиналған конструкцияларды автотолтыру, көптеген алдын ала анықталған код үлгілері және тағы басқа. NetBeans ортасында бағдарламаларды әзірлеу және NetBeans ортасының өзін сәтті орнату және жұмыс істеу үшін JDK немесе G2EESDK сияқты нұсқасын алдын ала орнату керек. NetBeans даму ортасы G2SE немесе және G2E платформаларымен және де G2ME мобильді платформалар үшін дамуды қолдайды. Сол себепті біздер осы сабақ барысында практикалық жұмыс, лабораторлық жұмысты орындау барысында осы NetBeans ортасын пайдаланамыз. Енді мана келесі слайдта бізде әдебиеттер тізімі келтірілген. Бұл әдебиеттер тізімін сіздер rmap.kz сайтынан электронды варианттарын нұсқаларын алып қарауларыңызға болады. Бұнда бұл әдебиеттерді сіздер өзіндік жұмыс, практикалық жұмыстарды орындау барысында қолдану мүмкіндіктері бар. Назарларыңызға рахмет. Сонымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды.